Атырауда ұлы даланың жеті қыры атты президент мақаласына орай жиын өтті. Елдің игі жақсылары бас қосқан бұл отырыста орынды ұсыныстар мен орамды ойлар айтылды. Бір ғана мысал, жеті хан жерленген киелі ордаға айналған Сарайшық қаласы жайлы әлі де жазылуға, айтылуға, көрсетілуге тиісті дүниелер назардан тыс қалмау керектігі сөз болды. Қазір Атырау жайлы айтылса, алдымен ауызға ілігері Сарайшық, жеті хан жерленген киелі жерді әлемге насихаттаудың төте жолы тарихи кино түсіру. Ал осы Сарайшықтың топырағын түрте қалсаңыз, тарихына тіл бітері хақ. Сөйтіп Қасым ханнан бастап сөйлетсе, әлем ауызын ашып тілін тістеп қазаққа, Қазақстанға тағы бір мәрте сүйсінері сөзсіз. Ол үшін мықтылардың басын қосып, ұлтымыздың ұландары мен қырандарын ғана қалықтатуымыз керек. Бұл бүгінгі отырыста бас қосқандардың пікірі. Сарайшық жөнінде кино көрсетіледі деп жатыр. Ал Сарайшық киносын түсіретін адамдар және онда ойнайтын бүтіндей артистердің барлығы да бұл біздің мына ұлттық тарихымызды, ұлттық салт дәстүрімізді, ұлттық санамызды білетін біздің осы ұлттың өзінің ішінде қайнап піскен адамдар болу керек. Бүгінгі басқосуда тарихшылар, өлкетанушылар, ғалымдар жеке-жеке пікірлерін айтып, президент мақаласы дайын тұрған сценарий тек жұмыс жасау керек десті. Ал тарихшы Жұмабай Доспанов ұлы даланың жеті қыры атты президент мақаласын елдің жылы қабылдағанын айтады. Соның ішінде мен енді тарихшы ретінде өзіме жақсы қабылдағаным ол мынау архивтер жөніндегі. Мемлекет басшысының мақаласын негізге ала отырып, ендігі жерде атыраулықтар айдаспанға шығаруға ынталы. Себебі Сарайшықтай қаласы, Қасым қандай бабасы, ұланғайыр даласы бар елдің ертеңі бұлыңғыр болмауы керек. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындық, Информбюро, Атырау облысы.